Облыста киіктің санын реттеу мәселесі әлі шешілмей келеді. Бүгінде олардың саны 2 миллионға жуықтайды. Негізгі мекен ету ортасы Қазталов, Жәнібек, Бөкей ордасы, Жаңағала, Тасқала және Ақжайық аудандарын қамтиды. Бұл өз кезегінде жергілікті шаруаларға қолайсыздық тудырып отыр. Ғалымдардың биологиялық негіздемесі бойынша өңірде мекен етуі тиіс киіктердің саны 500 мыңнан аспауы керек екен. Бірақ бүгінде түз тағысының қарасы 2 есеге артық. Былтыр Қазталов, Жәнібек, Бөкей ордасы және Жаңақала аудандарының аумағын қамтыған Бөкей орда мемлекеттік табиғи резерваты мен Ащыөзек қорығы ашылды. Оларда 78 маман жұмыс істейді. Резерват өз жұмысын бастап кетті. Су көздерін іздестіру жұмыстары да қолға алынды. Алайда қабылданып жатырған іс-шаралар киіктердің теріс әсерін барынша азайтқанымен мәселені толығымен шешпейді. Киіктер ауыл аймағы шаруашылықтардың жайылым шабындықтарын отап зор зиян келтіруде. Бүкіл орда, Қазталов, Жәнібек аудандары қазір киік шыққан шөпті киік тапады, жеді. Енді қазір малдың жайылымында шөп болмай жатыр. Оны біз депутаттар болып осы мәселені көтердік, министрлікке, екі министрлікке де осы шаруаларға бір шығындарын өтеу жөнінде қаржы сұраған болатынбыз, 8 миллиардтай қаржы. Ол да әлі нақты шешілген жоқ, бірақ жұмыстанып жатыр ол мәселемен. Ауыл шаруашылық басқармасы, аудан әкімінің орынбасары осы бағытта жұмыстанып жатыр. Жылдың аяғына дейін шаруаларға төленеді деген үмітіміз бар. 15 қыркүйектен бастап өңірде киік санын азайтуға қатысты жұмыстар жүргізіледі. Үкімет 2 ай жарым ішінде ақбөкендердің санын 20%-ға қысқарту туралы жаңа шешім қабылдады. Алайда жергілікті жерде оған дайындық жоқ дейді қожалық жетекшілері. Тасқала ауданында 5000 бас квота берген. Басын қысқартуға. 5000 бастың қаншасы аналық, қаншасы теке екен, әлі бізге айырып айтқан жоқ. Ол бір. Оны екіншіден қай жерде сойылатын, Тасқалауданда сойылатын қойма жоқ. Мекеме жоқ сойатын. Оны сақтайтын бана тоңазытқыш дейді, холодильник жоқ. Кім шектейді, оған кім тартылады, оны қайда өңдейді етін. Біз қазір өзіміз ірі қара мен ұсақ малдың ет өнімдерін киіктерге қайда жібереміз? Кім алады оны? Аймақ үшін маңызды мәселе әлі де ашық күйінде тұр. Шаруалар болса, нақты шешімін күтуде. Ажаргүл Әлиева, Талғат Мұратбаев, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.